Армысыздар, ханымдар мен мырзалар. Менің атым Дәуір, тегім Шәкіржан. Чакра деген не? Чакра деген санскрит тілінен айналым деген мағынаны білдіретін тылсым дүниелік ұғым. Адамның нәзік тәндерінде белгілі нүктелерде объективтік түрде сол нақты айналымдар бар. Биоқуаттық айналымдар. Ол әр чакраның өзінің функциялары бар. Функциялары табиғи функцияға жатады, және де қоғамдық маңызы бар функциялар бар ол чакралардың. Сондай жіктеліп бөлінеді. Осы сауалға мен жауап бердім. Негізі былай айтқанда, YouTube каналымда орыс тілінде көптеген бейне таспаларым бар. Соны енді орысша түсіргем. Кейінгі кезде қазақтар соны көріп, орысша түсінбейміз, осыны қазақша қайталаңыз қалай болады деген сауалдар болып еді. Сондай сұраныстар болды. Сол сұраныстарға жауабы ретінде осы бейне таспаны түсіріп отырмын. Сау болыңыздар ағайын.